Байрам концертін тамашалауға келген бұл әзиз һәм мұқаддес аналарға қарап, қалбімізді өзгеше тұйғылар бейлеп алады. Бұл ұлы аналар тек өз шаңырағының емес, ал бүткіл елдің анасы. Олар өмір бойы ұсы мәкәннің гүлдеп ырауыжлануына үлес қосқан құмар ананың ізбасарлары. Олар менен қанша мақтаныш етсек, ұлғыласақ, үлгілі істерінен өрнек алсақ арзиды. Байрам салтанатында Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басылығы Даутбай Құрбаниязов сөзге шығып, Гүлән халқымыздың аналарын хайалқызларды 8 март халқаралық хайалқызлар байрамы менен Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесі һәм министрлер кеңесі атынан қызғын құттықтады. Мұқаддес аналарымыздың елі халқы үшін істеген ерліктерін мақтанышпенен сөз етті. Өзбекстан Республикасы президентінің 2016 жыл 28 декабрьдегі Өзбекстан ветеранларын социалық қолдау-қуаттау, Нұрани қорының жұмысын бұнан былайда жетілдіру ләжлар хақындағы пәрманына тикарланып, Мехнат Фахрисі естелік белгісі үшілген мәселген еді. Салтанатлы ләжда еліміздің экономика, ілім, мәдениет, медицина, білімлендіру, әм басқа да тарауларында көп жылдар дауымында жемісілі минет етіп, тараудыра ожландыруға салмақлы үлес қосқан үшін республикамыздағы бір қатар Нұрани аналарымыз Мехнат Фахрисі естелік белгісі менен сыйлықланды. Сондай-ақ өз білімі, шеберлігі, тәжірибесі арқалы көпке үлгі болған, әрбір ісін келешек әулетлер мақтаныш етіп кетірген әзіз аналарымыз да ітібардан шетте қалмай, олар да шөркенлестірушілер тарапынан мүнәсіп қошаметленді. Бүткіл республикамыздың халқын, соның ішінде хайыл-қызларды бүгінгі хайыл-қызлар байрамы мен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгі концертке мәхәлле қорына, Нұрани қорына біздерді сыйлап Хайал қызларды мұрат еткеніне сон міннеттаршылық білдіремен. Құдайым жылдан жылға байрамнан байрамға жете бергейміз. Хақиқатында да хайал ана, ол өмірлік жолдас, опадар яр. Үйдің де, дүздің де машқаласына тақ тұрып, бұл уазипаларды бір иінен атқарған, еш қашан шаршауды білмеген Нұрани аналарымыз менен өміріміз әр қашанда мазмұнлы түс алады. Өміріміздің гүлі болған. Бүткіл республикамыздың хайал қыздары, сіздердің баршаңызды бүгінгі байрамменен шын жүрегімнен құттықтаймын. Мінекей үкіметіміз басшылары осы біздің әзіз аналарымызды азғындай болса да кеуліп көтеріп демалсын деп мінекей сөз сәулетке шақырып отырған екен. Аналарымыз, қыздарымыз, сіңлілеріміз бар құрылымдарға тамашалап отырды. Шүда қуанышлымыз. Және бір мәртебе сіздердің байрамыңызбенен шын жүректен құттықтаймын. Төзім, пыдайылық, мехір. Біз бұларды ұсы аналардан үйренсек арзиды. Метіндей сабырды кеуліне жәмлеген, минетті мәңгілік жолда сеткен Нұрани аналарымыз үшін театр жәмәті тарапынан шөлкемлестірілген концерт бағдарламасы, орын алған композициялар, сахналық көріністер оларға көтеріңгі кейпият бағышлап, өзгеше сезімлерді ұнамет.